Университетіміздің бас ғимаратында техника ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасының ұлттық инженер академиясының академигі, университетіміздің ректоры болған Ахметов Әшімжан Сүлейменұлын еске алуға арналған ғылыми практикалық конференция өтті. Жиында университет ректоры Махметқали Сарбеков ашып, өз кезегінде техника ғылымдарының докторы, профессор, минерал ғылыми өндірістің директоры Борис Дмитриевский сөз алды. Сонымен қатар, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің ғылыми орталығының директоры, докторы, профессор Ерлан Арын, Қазақ ұлттық университетінің бас ғылыми хатшысы, профессор, техника ғылымдарының докторы Омарбеков Талас баяндамаларымен таныстырды. Іс-шараға университет оқытушылары мен студенттері қатысты. Кеш соңында Ахметов Әшімжан Сүлейменұлының жұбайы Дина Омарова ізгі лебізін білдірді. Дидар Айдарқызы, Мұрагер Тәкебаев, Тармулаев.